Жалғастырайық. Қырғанды облысының шаруалары кебек бағасының қымбаттап кеткеніне наразы. Онсыз да мал азығына қолдары әрең жетіп жүрген тұрғындар төрт түліктің арқасында күнімізді әрең көріп келеміз дейді. Қымбатшылық бүйірден бұлай қыса берсе, мал асыраудан қаламыз ба деп үйленген жұрттың мәселесін әріптесім Айман Сағатай тыңдап қайтты. Тұрғандар үшін арпа мен бидай онсызда салмақ болып отырғанда кебеттің қымбаттауы жығылғанға жұдырық болып отыр. Мәселен, осыдан бір апта бұрын 1400 теңге болатын қабы қазір 1800-ге дейін шарықтап кеткен. Қашырған Мұздыбаев 10 жылдан бері жылқы өсіріп қымызын саудалап келеді. Алайда пайдамыз жем шөптен артылмайды дейді себебі. Арпа бидайды санамағанда тек бір күнде жылқыларына кебектің 20 қабы кетеді екен. Қалтаны қаққан мұндай шығынға шыдамаған жұрт малынан арылып жатқан жайы бар көрінеді. Еңгілісте сиыр жоқ қой. Енді одан кейін Свердлов деген ауыл бар, мына жерде Көкбекте. Онда кетеді, сөйтіп әрі қарай алыстай береді ауылдар. Сөйтіп жоғалтады малды. Мал азығының жарықтауынан Үштөбе елді мекенінің тұрғындары төрт түлігін союға мәжбүр. Айтуларынша асыраудың өзі мың айналған. Кебек 2000 болса, ол күнде 10 қап кебек кетеді. 10 қап кебегіңіз 20 мың теңге бір күнде, 10 күнде ол 200 мың теңге. А бір айда ол 600 мың теңге. Амалсыз жаңағы малын соя бастады. Бұл цепочка, бұл кебек талған соң, малға берген соң, автоматтан ет қымбаттайды. Содан кейін қаланың адамдары шубайды. Ет неге қымбат? Ал облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы бұл мәселені нарықтағы сұраныстың артуымен байланыстырады. Сондықтан шарықтаған бағаны кері қайтара алмаймыз дегенді алға тартып отыр. Одан жермендер байып кетпейді. Өздерінің жұмыскерлерін ұстау үшін біз бағасын көтеруге мәжбүр болып отырмыз деп ол кісілердің айтып отқан дәлелдері сол. Ал шаруалар кебектің қымбаттауы ет пен қымыз сүт бағасына да кері әсерін тигізетіндігін айтады. Тек бүгіннің өзінде осыған дейін 1000 теңге болған қымыздың литрі 1500 теңгеге бағаланған. Айман Сағатай, Айнұр Ракешев, Атамекен Бизнес арнасы, Қарағанды облысынан.